Елордада тұрмыстық және сексуалдық зорлық зомбылық көрген әйелдер мен балалар үшін қолайлы қолдау орталығы ашылды. Қолайлы дейтініміз енді мұндай жәбір көрген жандар полиция бөлімшесінен ауруханаға, ауруханадан психологиялық кеңсеге барып жүрмейді. Барлығы бір жерде орналасқан. Бұл пилоттық жоба болатын. Енді мұндай орталықтар барлық аймақтарда ашылмақ. Шағын орталық ескі кеңсе, бірақ бұл жер талай қорғансызға пана. Бұрын бұл жерде тұрмыстық және сексуалдық зорлық көргендерге тек психологиялық көмек көрсетілетін, енді орталық көрсетер көмегін кеңейтті. Бұл орталықтың бір артықшылығы, енді жәбір көрген әйел немесе бала қала аралап, ROD-ға немесе ауруханаға немесе психологтың кабинетіне бармайды, барлығы бір жерде орналасқан. Мысалы, мына жерде медицина кабинеті бар, яғни дәрігер алғашқы көмек көрсетеді, ал мына жерде психолог отырады. Олардан сұраймыз, бұл ағай сені қай жерден ұстады, бұл жерден ұстады ма, мына жерден ұстады ма. Бір орталықта төрт психолог, соның бірі Нұрай Амангелдіқызы, жұмысқа тұрғанына бір жылға жуықтап қалды. Уақыт өткен сайын қолындағы папкасы да қалыңдап барады. Мұның ішінде талай тағдыр бар. Бір қызды екінші класстан бастап туған әкесі зорлап келген. Ол қыз бұны 16 жасқа толғанша дейін өзінде сақтап ешкімге айтпаған. Кейін бұл қыз батылдығын жинап үйден қашады. Одан кейін оны аталар іздей бастады. Іздей бастағаннан кейін оны полиция қызметкерлері тауып алады. Одан кейін себебін сұрайды. Неге сен үйден қаштың дегенде қыз сонда осы оқиғаны айтады. Мұндай орталық ашу қалалық полиция департаментінің бастамасы болатын. Пилоттық жоба бір айға созылды. Нәтижесі жаман емес. Енді барлық аймақтарда ашылады. Себебі статистика сүреңсіз, жыл басынан бері тек Астана бойынша сексуалдық зорлық көрсетудің 50 фактісі тіркелген. Оның ішінде балалар жөнінде 26 қылмыс тіркелген. Оның түгелі қазіргі уақытта тергеліп жатыр. Мұндай істерді тергеумен айналысып жүргендердің бірі Айғаным Құрманбаева. Ол бұл қызметке әйелдер мен балаларға қарсы жасалған зорлық зомбылық қылмыстарды тергейтін топтардың құрамына тергеуші әйелдерді енгізу керек деген президенттің тапсырмасынан соң кіріскен. Жауапты алған кезде, қазіргі кезде әйел адамдар осы біз әйел болғандықтан бізге ашатын болды. Барлық нәрселерді болған оқиғаны бәрін ашық түсіндіріп айтамыз, сосын олар бізге бәрін айтады. Ашық айтатындар көбейіп келеді, дейді полицейлер мен психологтар. Себебі үндемеудің соңы үлкен өкінішке әкеліп жатыр. Ішкі істер министрлігінің мәліметі бойынша Қазақстанда күніне 4 әйел зорлық көреді, ал 1 әйел қайтыс болады. Гүлжан Марқабаева, Таир Мерекенов, қорытынды жаңалықтар.